Көпке танымал Урал мотоциклдері Петропавлда құрастырылып жатыр. Өткен жылы ресейлік Юрал Моторсайклс компаниясы өз өндірісін облыс орталығына көшірген. Жарты жыл ішінде олар 600-ге жоқ мотоциклді құрастырып шыққан. Биыл санын 1000-ға жеткізбек. Тілшіміз әзірлеген бейне материалға назар аударайық. Урал мотоциклдердің 80 жылдық тарихы бар. Кезінде көліктің бұл түріне қол жеткізу арман болды. Қазірде техникаға сұраныс жоғары. Петропавлда құрастырылған көліктер экспортқа жөнелтіліп жатыр. Оған негізінен 25 пен 60 жас аралығындағы байкерлер қызығады. Сондай-ақ тіркемесі болғандықтан саяхаттауды жақсы көретіндер алады екен. Но в Казахстан мы переехали в мае 2022 года. Біз Қазақстанға 2022 жылы келіп, сынақтық өндірісті бастадық. Уақыт өте келе толығымен осында жұмыс істеп жатырмыз. Ол шетелдіктер арасында да танымал. Оның басқалардың ерекшелігі тіркемесінің артында емес, жанында болуы. Урал барлық мемлекеттерде сұранысқа ие, сондықтан біз оларды шетелге экспорттаймыз. Өндіріс орнында қазіргі таңда 23 адам жұмыс істейді. Қазіргі таңда бұл жерде арнайы оқудан өткен тек жергілікті тұрғындар еңбек етеді. Олар күніне 6 мотоциклді құрастырады. Работы слесарем-сборщиком где-то сентябрь. Мен бұл жерде өткен жылдың 42 айынан бастап жұмыс істеп келемін. Жұмысым өзіме қатты ұнайды, қиын емес. Еңбек ақымызды уақытылы беріп отырады. Еңбек ету үшін барлық жағдайлар жасалған. Айта кетейік, биыл серіктестік 1000 мотоциклді құрастыруды жоспарлап отыр. Ұлан ыдырыс, Михаил Казначей, жаңалықтар қызметі.